Елдегі жаңалықтар. Шығыс Қазақстан облысының Ұлан ауданында 7 сиырға қатысты ерекше соттың шешімі шықты. Естеріңізге сала кетейік, жергілікті кәсіпкер Намих Гасанов ауылдастарын сиырларыңыз 270 тонна көкөнісімді жеп қойды, соның кесірінен 16 миллион тенге шығынға баттым деп сотқа шағымданған еді. Алайда сотта бизнесменнің арызы қанағаттандырусыз қалдырылды. Менің бұл сиырым 270 тоннаның немесін жепті, мысалы. Көкөнісін жеттейді. Бір іші жарылған сиыр ол қайтып жақ бояды оны. Соттың әділдігін көрдік, әділ шешімін шығарды сот. Гасановтың арызы бойынша Гасанов өтірік айтқан бізге. Ол өтірік екені белгілі туыбастан. Біздің пайдамызға шешіп берді. 8 сағатқа созылған сот отырысында екі тараптың да пікірі тыңдалды. Судья кәсіпкер мен ауыл тұрғындарынан және осы іс бойынша куәгерлерден жауап алды. Алайда кәсіпкер шешіммен келіспейді.